Қазір жұртшылық қарасы көп жерде жайбарақат жүріп алаңсыз аяңдайтын уақыт емес. Өйткені әлемді тентіреткен тәджал қайта қарқын алып келеді. Оның үстіне біздің облыс өкінішке қарай қызыл аймақта. Сонымен өңірде кешеден бері нендей өзгеріс бар? Дәл қазір тілші Орынгүл Махмұт бізбен тікелей байланыста. Орынгүл, сөз кезегі өзіңде. Я, рахмет, Нұрсултан. Атырау облысы соңғы бір жеті бойына эпидахуал бойынша қызыл аймақта екендігі белгілі. Өкінішке орай тәжтажалды жұқтырғандар саны көбеймесе азаяр емес. Мәселен, соңғы бір тәулікте облыс бойынша 84 адам коронавирусқа шалдығыпты. Десе де тек басым бөлігі теңіз кенішінде тіркелді десек те, қала мен бірқатар аудандарда бұл вирустан құралақан емес. Мәселен, Атырау қаласының өзінен соңғы бір тәулікте үш жаңа жағдай, Қызылқоғадан екі, ал Мақат ауданнан бір жаңа жағдай тіркеліпті. Ал тәжтажалды бұған дейін жұқтырғандар саны облыс бойынша 15682-ге жетіп жығылған. Нұрсұлтан, басқа сұрақ бар ма? Енді Орынгүл, ауырғандардың саны белгілі. Енді осы орайда бір сұрақ бар. Облыстық бас мемлекеттік санитарының соңғы қаулысы өз күшінде ме? Иә, сұрағың өте орынды, Нұрсұлтан. Бұл сұрақты да біз зерделеп көрдік. Сәйкесінше Атырау облысында 21 қаңтар күні Атырау облыстық бас мемлекеттік санитарының жаңа қаулысы шыққандығы белгілі. Эпидахуалға байланысты және бұл қаулы бойынша атап көрсетерліктей өзгерістер орын алған жоқ. Қаулы әлі де сол өз күшінде. Десе де естеріңізге сала кетейік, қоғамдық тамақтану орындары кешкі сағат 8-ге дейін қызмет етеді, ал театр, кинотеатр сынды рухани байланыс орындары өкінішке орай қазіргі таңда өз жұмысын тоқтатып тұр. Нұрсұлтан. Рахмет, Орынгүл. Бүгін бізбен тікелей байланысқа шығып, өңірдегі эпидахуалды баяндаған тілшіміз Орынгүл Махмұт. Жаңалықтар легін жалғастырамыз.